Ұлттық сусынымыз қымызды дәріптеп, қазақ үшін қасиет саналатын жылқының пайдасын насихаттауға, сондай-ақ ұлттық салт-дәстүрді ұлықтауға арналған қымыз фест фестивалі өңірімізде 2016 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Биыл ол тамыздың 17-сі өтіп, 1000 литрден астам қымыз саудаға шығарылды. Бұдан бөлек ұлттық дәстүр мерекесіне келген қонақтарға 200 келі қазақша ет әзірленді. Мерекелік шарада ұлттық ойындар ұйымдастырылып, 30 ойыны ойнатылды. Басты жүлдеге жылқы тігілді. Ұйымдастырушылар бұл фестивальді жоғары деңгейге көтеруді көздеп отыр. Германияда Октоберфест болса, бізде Қымыз фест дейді олар.